Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев. Қаламыздағы нөмірі 101-ші мектептегі жалғыз 9-ші қазақ сыныбының оқушылары неге жан жаққа тарап жатыр, ата-аналар неге өзге мектепке перзенттерін ауыстырғысы жоқ? Қазақстанның азаматы, ата-ана, адам ретінде білім саласының басшылары қарауды тоқтатты. Мектеп деген бір баланы ойыншыққа айналдыратын, экспериментке айналдыратын мекенге айналды. Ал бізге қазір сапалы білім беру керек, жұмыс істеу керек. Олар неге класты жөндеуге, жақында ғана міне мектептің дәретханасын жөндеуге деп ақша сұрайды. Ал енді ойлап қараңыз, неге олар осы ашылған жалғыз қазақ класына 9 жыл бойы бір дұрыс жеке кабинет берген жоқ? Қаламызда биылғы соңғы қоңырау өз бастауын алды. Қаламыздағы нөмірі 101-ші мектептегі жалғыз 9-ші қазақ сыныбы жабылудың аз-ақ алдында тұр. Әліппені осы мектептен бастаған балаларының тарыдай шашылатын естіген ата-аналарында бүгінде маза жоқ. Ал мүдделі мекемелердің барлығымен ақылдасып шыққан басшылық маманның тапшылығы мен түлектерінің үлгерімінің төмендігін желеу етіп жаппақшы екен. Ашынған ата-аналардың уәжін тыңдап қайтқан Айман Сағатайдың материалында. Оқу жылы басында облыс әкімі Нұрмұхамет Әбдібеков пен облыстық білім бөлімі жетекшісі Асхат Аймағамбетов үздіктер қатарында тұрған 101-ші лицейге ат басын тіреген болатын. Сол кезде білім мекемесінің басшысы Алма Жұмабекова оқу орнының беделі басқаларға қарағанда дәрежесі биік деп мақтан тұтқан еді. Наши родители выбирают. Көп ата-аналар біздің білім ордасын таңдап алып жатыр. Себебі Қарағанды қаласы бойынша оның ішінде білім беру саласында біздің лицей беделі жоғары. Ал оқу жылының аяқталуына небәрі 3 күн қалғанда дәрежелі мектептің ұжымы 9-ші қазақ сыныбының жабылуын айтып ата-аналардың ызасына тиген. Қазақстанның азаматы, ата-ана, адам ретінде білім саласының басшылары қарауды тоқтатты. Мектеп деген бір баланы ойыншыққа айналдыратын, экспериментке айналдыратын мекенге айналды. Ал бізге қазір сапалы білім беру керек, жұмыс істеу керек. Жоқ, олар неге класты жөндеуге, жақында ғана міне мектептің дәретханасын жөндеуге деп ақша сұрайды. Ал енді ойлап қараңыз, неге олар осы ашылған жалғыз қазақ класына 9 жыл бойы бір дұрыс жеке кабинет берген жоқ? Арнайы оқу дәрісханасын бұл сыныпқа тағайындамаған басшылар мамыр айында жабылатынын және басқа мектептерге тарататыны жайлы алдын ала жоспарлаған тәрізді. Бізге айтқаны Жекебаев, Аубакиров, мы все уже договорились деп сөйдеп не қылды бүкіл ата-аналарға. Және жыл бойы балаларға, біздің балаларға қысым көрсетіп келді бұл мектептің. Көрінген колледж, көрінген сыптуларға тасыды балаларды, кетесіңдер деп. 9 жыл бойы бір ортаға үйреніп қалған оқушылардың қазіргі жағдайлары да мәз емес. Менің қызым айтады, менің қызымды жақсы оқиды, 39-ші мектепке беріпті. Мен енді келгеннен кейін қызыммен сөйлесім ғой. Сен 39-ші мектепте оқисың ба дейін? Жылайды, мен 39-ға да бармаймын, 57-ге де бармаймын. Ешқандай мектепке бармаймын, осы мектепті бітіргім келеді дейді. Кеше өздері администрация кеше 9 бітіретін оқушыларды, 11 бітіретіндерді жинаған ғойдым. Сонда жинағанда атты залды біздің балалардың бәрін жинады. Сонда осы сұрақты бергенде они директорлар бәрі на повышенных тонах разговаривали с ними. Кеше келдім менің балам психолог айтады, бізге кетіңдер деп жатыр, сынанда бар деп жатыр. Мен айттым, олар ішет етпейді, айта берсін дедім. Баланың психологиясы жаман уже. Алдымен жауапты басшыларды жасырып бақта. Мектеп қызметкерлері тіпті табалдырықтан аттап бастырмай тілшіні итермелеп әбігерге түсті. Девушка, выйдите, пожалуйста. А что вы толкаете? Ничего. Сіз не видите, вы интересы, да, ускучаете. Сіздерді жоқ-жоқ, ты вызываете, что мы хотим на Алайда бір сағаттан кейін қарасын көрсеткен 101-ші мектеп лицейінің директорының орынбасары болған жайтты қазақ тілді мамандардың жетіспеуінен сынып осындай жағдайға тап болғанын жасырмады. Бізге 39-дан, 57-ден, 23-ден мұғалімдер келіп кетіп жүріп сабалықтар. Рас қой. Ал білім бөлімі мамандары 9-ші сыныптың жабылуы әзірге нақты шешім емес деген кереғара ақпарат беріп отыр. 15-ші маусымда мемлекеттік емтихан қорытындысына сай 15 бала шығатын жағдайда 10-ші сыныпқа оқушылардың өтуі әбден мүмкін дейді. Біз жабамыз деп әлі айтқан жоқпыз. Біз алдын ала комплектование бойынша енді біз баланы жинақтауды осы мамыр айының басында алдын ала жинақтауды өткіздік. Сол алдын ала жинақтау бойынша 10-ші сыныпқа баланың аз келуіне байланысты ашылмауы мүмкін деген болжам жасадық. Ал 10-ші сыныпқа бала қабылдау бізде маусым айының бірінен басталады.
енді бізде 9-шы сыныптар емтихандарын 15-ші маусымда аяқтайтын болса, демек 16-сынан бастап құжат тапсыруларына болады мектепке. Және 30-шы тамызға дейін қабылданады құжаттар. Егер бала саны қажетті деңгейде болатын болса, мысалға 15-тен жоғары болса, онда ол мектепте сынып ашылады. Енді оқушылардың тағдыры тек маусым айының аяғында шешімін табатын болады. Лицей дәрежесіне сай 10 шақты оқушыға басқа да білім орындарынан құжаттар тапсырып, осында оқимын деген ниет білдірушілердің саны 15-ке жетіп жатса ғана мәселенің түйіні шешілуі анық. Әзірге күтуге тура келеді. Біз неге да барда нығайтпаймыз, мынау 101-ші мектепті неге біз комиссия, министрлік тағы бастылар көру үшін жалған абырой үшін жасаймыз. Ол балаға арналған нәрсе ғой. Аймас Ағатайдың Жақан, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Осылайша ата-аналар сыныптың жабылуына алаңдап жатқанда қаламыздың биылғы мектеп бітіруші түлектеріне арналып соңғы қоңырау шарасы басталып кетті. Ағымдағы жылы қаламыздың 57 мектебінен 2029 түлек мектеп аяқтауда. Аталмыш шараға қала әкімі Нұрлан Әубәкіров қатысып түлектерге жылы лебізін білдірді. Толығырақ Ажар Молдашеваның репортажында. Мектеп бітірушілері Ұлы Отан соғысы ардагерлерімен бірге мәңгілік алау мемориалына гүл шоғын қойып салтанатты шара тәуелсіздік алаңында жалғасын тапты. Шара мақсаты 2014-2015 оқу жылының үздік оқушыларын құттықтау, түлектердің шығармашылық және спорттық жетістіктерін насихаттап, өз еліне деген мақтаныш сезімін қалыптастыру. Түлектер мерекелік іс-шараға бастарына ақ бантик тағып, қонақтарға ерекше көңіл күй сыйлады. Аталмыс іс-шара қала әкімі, Ұлы Отан соғыс ардагерлері, мектеп мұғалімдері мен оқушылар келіп қатысты. Алдымыздағы отырған ұлттық бірыңғай тестілеуді 100%-ға жақсы тапсырып, барлықтары бір-бір жоғарғы оқу орындарының үздік түлектері болып шықсын деп тіледім. Тілеймін, және де Қарағанды қаласының әкіміне үлкен алғысымызды білдіреміз. Биылғы жылы қала бойынша 2029 түлек бітірді. Ағымдағы оқу жылы білім ошақтарында алтын белгі аттестатына 46 түлек, үздік аттестатқа 19 түлек үміткер болып отыр. Ал 2014 жылы өткен ұлттық бірыңғай тестілеу көрсеткіші 80.4%-ді көрсеткен болатын. Сондай ақ шарада түлектер жыл оқушысы 2015 атты салтанатты ант берді. Береке тілеймін. Білімге құштар, көзі ашық. Жастар мемлекетіміздің жарқын болашағын кепілі. Жолдарыңыз ақ. Ақпарыңыз ашық болсын. Болашақтарына сенімді мектеп түлектері ерекше көңіл күймен келді. Алда күтіп тұрған сынақтан сүрінбей өтуде біз үшін өте маңызды дейді түлектер. Ажар Молдашева, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Соңғы қоңырау өз алдына ал, мектеппен қоштасу салтанатының машақаты бір бөлек. Мейрамхана, асаба, лимузин, одан қала берді, смокинг пен әдемі көйлектер үшін биыл ата-аналар қанша қаражат жұмсамақ? Өмірлерінде бір рет болатын салтанатты шараға баласы үшін ата-аналар 70 мың теңгені қияма. Сұрақтарға тілші жауап іздеп көрген. Оқу жылының аяқталуына санаулы күндер қалса да, оқушылар ұлттық бірыңғай тестілеуге емес, бітіру кешіне қызу дайындалуда. Мектептерде ата-аналар мен жиындар жиі өткізіліп, мейрамханада дастархан жаюға ақша да жиналып жатыр. Биыл кешті ойдағыдай өткізуге әр түлектен 30 мыңнан 70 мың теңгеге дейін қаражат керек. Менде көп қаржыға келсек көп жиналып отыр да, бірақ енді не дегенмен соған көнеміз енді. Оқушылар қыруар қаржыны жинауға қарсылық танытқанымен ата-аналар балаларының бір күндік қызығы үшін бір айлық жалақыларын қиюға әзір. Ұл қыздарының көңілін қалдырмауға тырысқан жақындары қажетті ақшаны қарызданып та табуға дайынбыз дейді. Енді әрине ата-аналар сол балалары үшін қанша қалталарын қағып жатса да, қажет ақшаны жинап беріп те жүр. Ал психолог мамандар мектеп аяқтау кештеріндегі ақша жинаудан жасөспірімдер арасында суицид көбейгендігін растайды. Ата-аналарына масыл болмауды көздеп, өздерін өлімге қиятындарға тосқауыл қою үшін қауіпсіздік шараларын күшейту керек дейді. Жыл сайын шарықтап жатқан мыңдықтар миллионға жетсе де, бұл жайтқа тоқтау салар ешкім жоқ. Ұлттық бірыңғай тестілеуден қажетті бал жинай алмағандардың өз-өздеріне қол жұмсағаны былай тұрсын, енді бітіру кештері үшін суицидке бой алдыртатындар көбеймесіне кім кепіл. Ағниет Балтанова, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Алда шағын жарнамалық үзіліс, содан соң жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Стандартная система «Профиль Галвин».
Профиль Галвин 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Профиль Галвин. Морозостойкий, надежный, прочный. Одан әрі жалғастырамыз. Ақпылақ мемлекеттік бағдарламасына бөлінген 26,8 миллиард тенге толығымен игерілді. Облысымызда жаңадан 52 сумен қамтамасыз ету нысаны салынып, 100 километр су және 23 километр кәріз құбырлары жаңартылған көрінеді. Нәтижесінде орталықтандырылған су жүйесімен 17 ауыл қамтамасыз етіліп, аймақтың 170 мыңға жуық тұрғыны бағдарламаның игілігін көруде. Бұл мәліметтер облыс әкімінің қатысуымен өткен кеңесте белгілі болды. Атқарылған жұмыс жайында алдымен энергетика басқармасы мен тұрғын үй коммуналды шаруашылығы бастығының қызметін атқарушы Татьяна Орлова есеп берді. Сөзінше жыл басынан 223 елді мекен орталықтандырылған ауыз су жүйесімен қамтамасыз етілген. Бұл жалпы көлемнің 53% құрайды. Ауылды жердің 66,3, қаланың 40% тұрғындары өз үйлеріне су есептегіш құрал орнатқан көрінеді. Мұқаржырау, Нұра және Асакаров аудандарында бағдарламаның орындаласы жоспарға сай жүргізілуде. Дегенмен Ақтоғай және Жанарқа аудандарында бұл көрсеткіш төмен. Облыста 12 жоба іске қосылуда. 16-ы жыл соңына дейін аяқталатын болады. Дей тұрғанмен облыста 4 проблемалық жоба бар. Олар жол картасын ауыз су бағдарламасына енгізіліп, орындалысы президент әкімшілігінің назарында. Атап айтса, Асакаров ауданындағы су құбырларын жаңарту, Жезқазған қаласындағы су таратқыш пен төменгі тоқырауын орнындағы су іркуші құрылысты жөндеу және Жәйрем Қаражал су таратқышын жаңарту жұмыстары. Сейчас ситуация какая? Облысымызда үлкен жұмыс атқарылды. Енді Ақбұлақ бағдарламасын 2020 жылға дейінгі көрсеткішіне қол жеткізу үшін қажетті шараларды атқару керек. Жоспардағы көрсеткішке қол жеткізу үшін облыс әкімі жауаптыларға жаңа тапсырмалар жүктеді. Қала басшылары мен аудан әкімдеріне бағдарламаның орындалысымен бөлінген қаражаты толық игерілуін өз бақылауларына алуды тапсырды. Ал энергетика басқармасы мен тұрғын үй коммуналды шаруашылығынан жерасты су орындарын іздеу барлау жұмыстарын жалғастыруды және елді мекендермен келісімге отыруды жүктеді. Алмас Мұсабеков, Олжас Ғаппасов, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Көп салалы әмбебап сауда үйі түптізу жол кәсіпорын санын көбейту. Бұл қаламыздың алдағы 5 жылында жүзеге аспақ жоспарлары. Кеше шахар басшысы Нұрлан Әубәкіров Қарағанды қаласының 2015-2025 жылдарға арналған даму бағдарламасымен таныстырды. Отырысқа облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев қатысты. Екі сағатқа созылған жиында шенеуніктер ең әуелі өткен жылды қорытындылады. Олардың сөзіне сенсе, қаламызда былтыр мемлекеттік бағдарламалар аясында 20 жоба құпталып, 1400 адам екі қолға бір күрек ұстапты. Ауыл шаруашылық бөліміне 2 миллиардтан астам қаржы бөлініп, қожалық иелерде кәсібін сәтті дөңгелетіп отыр. Сонымен қатар қаламызда 28 жедел жәрдем көлік алынды, 100% өз жұмысын атқаруда. Шағын және орта бизнесте жүрген азаматтардың да мәселесі шешіліп жатыр. Балабақша кезегінде тұрған бүлдіршіндердің де мәселесі жақын 5 жылда шешіледі дейді әкімдіктегілер. Өйткені балалар үйі, мектепке дейінгі мекеме, мұражай, кітапхана, аурухана секілді мемлекеттік нысандар ашылады. Оған 1200 қызметкер жұмысқа тартылады деп жоспарлануда. Қаланың оңтүстік, шығыс, солтүстік бөліктерінде жаңадан зәулім ғимараттар бой көтеріледі. Тіпті қаламызда 30 мың орындық стадион салынады деп сендіріп отыр шенеуніктер. Облыс басшысының бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев барлық жобалық сметалық құжаттарды нөкерлеріне мықтаңдар деп үкім берді. Жылу, пруды станцияларының жоба сметалық құжаттарын дайындауды және нұрлы жол бағдарламасы аясындағы нысандардың құрылыс жоспарын аяқтауда қолға алыңдар. Қаланың әр бұрышындағы қоқыстарды тазартып, көгалдандыру жұмыстарын жалғастырыңдар. Сонымен қатар Дүйсебаев шетелден келген азаматтар қалаға бір күнге ғана қалады дейді. Оны шаһарда 5 жұлдыздық заманауи қонақ үйдің жоқтығымен байланыстырды. Оның үстіне тұрғындардың өзі қит етсе, бар керегін Астанадан іздейді дейді. Себебі онда барлық нәрсе қол жетімді екен. Сондықтан қаладағы кәсіпкерлерді қолдау мақсатында заманауи әмбебап сауда үйін тұрғызуды қолға алуды тапсырды. Гүлезе Мерханқызы, Айдын Жахан, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облыстық мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаменті мемлекеттік қызмет мектебін бітіргендерге дипломдар тапсырды. Бұл жоба соңғы 7 жылдан бері жүріп келеді. Мектепте оқуға сыннан өткен үздіктер ғана қатыса алады.
Жастарға арналған мемлекеттік қызмет мектебі өз мамандығына сай жұмысқа тұруға үлкен мүмкіндік. Аталмыш жобаға 3-ші және 4-ші курстың студенттері қатысуда. Осы жолы сынақ тапсырған 100 баланың 23-ші мектепке қабылданды. 7-ші маусымның түлегі Ерболат Ерсұлтанның айтуынша, бір ай оқып, 2 ай тағылымдамадан өткен. Олар оқу барысында көшбасшылық қасиеттерін дамытуды үйренген. Тест тапсырғанда ата заңдағы көрсетілген заңдарды білуі тиіс. Мемлекеттік қызмет сүйетін ел азаматы өзінің рухын шыңдатып, өзінің тәжірибесінде, өзінің іскерлік нәтижесінде көтере алады. Міне осындай диплом берілді, қызыл диплом, бұл арнайы печатпенен, яғни осы дипломның арқасында сен кез келген мемлекеттік қызметке тұра алатын диплом берілді. Сынаққа қатысардың алдында студенттер арнаулы іріктеуден өтеді. Сонан соң тест тапсырып, эссе жазады. Кейіннен тегін дәріс алады. Қолдарына диплом алған соң студенттерге сертификат беріледі. Сертификат бір жылға дейін жарамды. Оқу бітіргеннен кейін мемлекеттік органдарда жарияланатын конкурстарға тікелей қатысуға мүмкіндіктері бар. Мемлекеттік қызметке баулайтын жобаға жылда мыңнан аса студент қатысады екен. Кез келген осы мектептің түлектері, кез келген үміткерлер, олар ЕГО порталына кіріп, сол жерде тестілеу деген бөлімге кіріп тіркеуге тұрады. Сол жерден кейін біздің департаментке келіп, арнайы жасалынған залда тестілеуден өтеді. Автоматты түрде. Мемлекеттік жұмыс істеймін дегендер екі тілді білуі де қажет. Болашақта қазақ тіліне деген талаптар күшейе түспек. Алия Исинова, Айдын Жақан, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Отандық өнімдерді көбейтуді мемлекет қолға алуда. Фитохимия халықаралық ғылыми өндірістік холдингі мен Қарағанды фармацевтикалық зауыты және жергілікті өндірісті дамыту Надлог ұлттық агенттігі шараясында жұмыс істеуге меморандумға отырды. Келешекте елімізде отандық дәрілік препараттарды қолдану жүзеге асырылмақ. Фитохимия кәсіпорнында 70-тен астам бәсекеге қабілетті дәрілер өндіріледі. Оның ішінде арглавин, саусалин, салсакалин сияқты препараттар экспортқа да шығарылуды. Бұндағы өнімдер GPS халықаралық стандартымен дайындалады. Сонымен қатар даярланатын фитоөнімдердің негізі тек Қазақстанда жасалатын бірегей дәрілер. Бүгінде мемлекеттің қолдауымен өндіріс даму үстінде. Жоспарланған жаңа жобалар жүзеге асса, 100 адамға жұмыс орны ашылмақ. Елімізде қазір 5 фармацевтикалық ірі зауыттың құрылысы салынуда. Шараясында Қарағанды фармацевтикалық зауыты да іске қосылмақ. Бүгінде 16 зауытқа модернизациялар жұмыс жүргізілуде. 2016 жылы оның бәрі отандық өнім өндірмек. Инвестициялар және даму министрлігіне қарасты жергілікті өндірісті дамыту ұлттық агенттігі өткен жылы байқау жариялап, Қазақстанда жасалған логотипін енгізді. Шара аясында отандық 18 мың сауда орындары логотипті пайдалануда. Бүгінде президенттің тапсырмасымен жергілікті өнім өндірушілерге жеңілдік жасалып, Қазақстанда жасалған акциясы жүргізілуде. Егер де өнім өндіруші кәсіпорындардың техникалық сараптамасы бәрі лайықты деңгейде болса, барлығына мемлекет тарапынан қолдау көрсетілмек. Егер кәсіпорындардың тауарының құрамы 50%-дық қазақстандық болса, онда ол отандық өнім болып саналады. Біз отандық кәсіпорындарды қолдауға дайынбыз. Қазіргі таңда ұлттық агенттік машина жасау, жеңіл өнеркәсіп, азық-түлік өндірушілер сияқты кәсіпорындармен келісім шартқа отыруда. Алдағы кезеңде агенттік жергілікті кәсіпорындарды қолдау шараларын жалғастырмақ. Жаңабек Нарф, Жаслан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Мәдениет саласының үздіктеріне кеншілер аймағының Оскары табысталды. Лауреат атанған өнер саласының 22 майталманы алтын қобыз бен ақшалай сыйақ еленді. Жыл сайын өткізілетін облыс әкімінің сыйлығы биыл 10-ші мәрте ұйымдастырылып отыр. Кімнің қанша және қандай сыйақы алғандығы жайында тілші материалында. Мерейтойлы марапат рәсімінің ашылуы да ерекше өтті. Өнердің жілігін шаққан бүгінгі қонақтарды қарапайым қойылыммен таңғалдыру мүмкін емес әрине. Бұл күні Сәкен Сейфуллин театрына облысымыздың барлық мәдениет саласының майталмандары жиналған. Мерекелік смокинг пен салтанатты кештерге кетін көйлекпен ажарланған театр залына қарап құдды бір Оскар сыйлығы табысталғалы тұрғандай күй кешесіз. Сыйлық беруші облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков те кешке арнайы келіп, кеншілер аймағының мәдени қызметкерлерін мерекемен құттықтады. Баршаңызды осынау мерейтойларыңызбен шын жүректен құттықтай отырып, ұлттық мәдениетімізді, өнерімізді дамытуға қосқан үлестеріңіз үшін, еңбектеріңіз үшін үлкен алғысымызды білдіреміз. Сіздерге шығармашылық, шабыт және отбастарыңызға амандық тілеймін.
Өз сөзінде қазақтар халықтар ассамблеясының 20 жылдық мерейтойын атап кеткен облыс әкімі аймағымыздағы татулық пен ынтымақты нығайтуға еңбек еткен бірқатар тұлғаға елбасы үкімі бойынша төсбелгі тақты. Бұдан кейін кештің басты қаһармандарына сыйлық табыстау рәсімі басталды. Биыл облыс әкімінің марапатын иеленуге 109 үміткер өтініш білдірген көрінеді. Арнайы құрылған комиссия отырысы барысында 21 номинация бойынша жылдың үздіктері анықталып, 22 қызметкер лауреат атанды. Оларға құрмет грамоталарымен бірге 200 мың теңге көлемінде сыйақы берілді. Жеңімпаз атанғандардың қатарында Дунай Еспаевтың да есімі аталды. Сәкен Сейфуллин атындағы облыстық қазақ драма театрының көркемдік жетекшісі жылдың үздік театр режиссері аталымы бойынша марапат иеленді. Лауреат өзінің жеңімпаз атанатындығын білмеген көрінеді. Ұйымдастырушылар, мені алдыңғы қатарға отыруымды сұрағанда ғана түсіндім, дейді ол. Шын айту керек, өзіңнің облысында, өзіңнің сүйікті қалаңында, өзіңнің көрермендерің ортасында бағаланған басқа марапаттардан өте ерекше және қымбат. Өйткені сені жеріңде, өз жеріңде жақсы таниды ғой. Сонымен қатар кеш барысында облыс әкімінің бас жүлдесін иеленгендердің де есімі белгілі болды. Нұрмұхамбет Әбдібеков 500 мың теңгелік екі сертификаттың бірін Қазақстан Республикасына еңбек сіңірген өнер қайраткері Ерғали Жүнісбековқа табыстаса, екіншісі Жезқазған маржандары ардагерлер хорының жетекшісі Жақсылық Шүктаевқа бұйырды. Алмас Мұсабеков, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды өнер мен мәдениеттің ордасы. Бүгін облысымыздың балалар үйі тәрбиеленушілері мен мүмкіндігі шектеулі бүлдіршіндері Алые паруса атты өнер фестивалінде бас қосты. Әгуге айланған әнші де, мұң бұралған биші де, домбырасын арқалаған күйші де осында. Балалар мен жасөспірімдер сарайында өткен Алые паруса фестивалі осымен 6-шы рет өткізіліп отыр. Мұнда 4 жастан 17 жасқа дейінгі балалар өз өнерлерін көрсетті. Дәстүрге айналған гала-концертке қатысушылардың саны биыл 600-ге жеткен. Жеткіншектердің өмірді сүйіп өсулерінде бүгінгі өнер кешінің орны бөлек, дейді ұйымдастырушылар. Детский дома. Почему мы назвали Алые паруса? Біз бүлдіршіндерді қуанышқа бөлесек дейміз. Олар армандайды, көргісі келеді, естігісі келеді. Ал бірі қимыл жасасам дейді. Біз осы фестиваль арқылы өмір сүрудің ләззатын сезіндіріп, оларға бақыт сыйлағымыз келеді. Қасиетті жұма күніне келіп түскен айтар өзекті мәселе осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше ағайын.